Жамбыл облысы Жуалы ауданында ондаған көлік қар құрсауында қалып, жедел құтқару жасағы 41 адамды құтқарып алды. Оның 5-еуі бала. Құтқару жұмыстарына арнайы техника тартылып, жолда тұрып қалған 25 көлік шығарылды. Жолаушылар 10 шақырым жердегі Көлтоған ауылына жеткізілді. Оқиға түнгі уақытта Бауыржан Момышұлы Қошқарата бағытындағы облыстық маңызды жолда болған. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше, қазір өңірдегі барлық бағыт бойынша жолдар ашық. Ауа райының өзгеруіне байланысты бұқаралық ақпарат арқылы, SMS хабарлама арқылы халыққа осы ақпарат жеткізілетін дабылдық ескерту бойынша. Бірақ соған қарамай адамдар жолға шығып, осындай жағдайға орынды. Тек өзін емес, өзінің қасындағы балаларға да қауіп төндіреді. Алдағы уақытта біздің хабарламаларымызды еске алып, жолға шықпауларыңызды ұсынамыз.